Қайырлы күн баршаңызға. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін өздеріңізбен осындай керемет кекстің рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Бізге алдымен жұмыртқа керек. Жұмыртқамызды жарып, жақсылап миксермен шайқаймыз. Жұмыртқадан соң қант қосамыз. Әр қосқан қоспадан соң миксермен жақсылап шайқап отырамыз. Сүт қосамыз, одан кейін сұйық майды қосамыз да тағы да жақсылап миксермен шайқаймыз. Енді алдын ала илегіштен өткізілген ұнымызға ванилин, қамыр қосқыш салып, осы ұнымызды 2 бөлікке бөліп миксермен араластыратын боламыз. Мінекей миксермен жақсылап шайқаған соң біздегі қамырымыздың массасы осындай болады. Шли сұйық емес, шли қою емес. Енді қалаған формаға құйсаңыздар болады. Менде силиконды форма және міндетті түрде майлап қоямыз. Себебі формадан алған кезде кексіміз оңай алынады. Және алдын ала пешті қыздырып 180-200 градуста 50 минуттай пісіріп аламыз. Кексіміздің піскенін осылай шпажка болмаса ши тығып білеміз. Егер құрғақ болса шиіміз, онда біздің кексіміз пісті деген сөз. Және кексіміз толықтай суыған соң барып, формасынан алатын боламыз. Менде кексім пісті. Осы күйінше отбасыларыңызға ұсынсаңыздар да болады. Болмаса менікіндей сәндесеңіздер де болады. Кондитерлік қапшыққа болмаса салафан мешокқа осылай шоколадты салып, ыстық су құйып 2 минуттай ертіп аламыз. 2 минуттан соң басын азғантай ғана қайшымен кесіп, қалаған кексіңіздің бетіне осылай видеодағындай етіп сәндесеңіздер болады. Және қонақ келген кезде жасасаңыздар болады. Және қонаққа апарсаңыздар да болады. Ешбір торттан қалыс қалмайды. Шоколадпен және түрлі жемістермен керемет дәм береді. Болмаса кекстің өзін жесеңіздер де сондай жұмсақ, ерекше дәмі бар. Достар, менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, лайк басып, пікір қалуды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта көптеген рецепттер болады. Сіздермен болған мен Меруерт. Келесі кездескенше сау болыңыздар.